әрқандай құқықбұзарлық һәм жинаяттың алдын алудың нәтижелі жолы бұл үгіт насихат һәм профилактикалық ләжлар міне осы текарда құқық қорғау ұйымдары басшылары орынларда халықпенен ұшырасулар өткермекте. қарақалпағстан республикасы ішкі істер министрінің нөкс районында өткерген міне осы бағдардағы ұшырасуынан сөз етеміз әлбетте hәр қандай һәм ham ерте алдын алу жәmiyatлік тәртіпті сақлауға соның менен бірге фұқароларымыздың қауіпсіздігін тәмінлеуге қызмет етеді міне осы тикарда қoрақалпog'iстoн республикасы ішкі істер министрі нүкіс районы бақаншақлы ауыл фұқаралар жиыны тұрғындары менен ұшырасу өткерді онда баслы этбар республикамыз аймағында соның ішінде нүкіс районында соңғы уақытта ұшырасқан жинояттар додаланып олардың келіп шығу себеплеріне әтібар қаратылды. атап өтілгендей әрқандай құқық бұзарлық һәм жиноаятларға бұқаралардың спиртлі ішімліктер қабылдауы басты себеп болмақта сондықтан да ұшырасуда спиртлі ішімдікке берілген тынышсыз ағзалары ағзаларыменен индивидуал тәрізді іслесу әсіресе бұл бағдарда ауылдың жас үлкенлері де үгіт насихат жұмыстарын алып барып дұрыс жол жоба ақыл кеңестерін тұрақты түрде беріп баруы мақсетке муапық екенлігі атап өтілді Соның менен бірге іләжда бұқаралардың шеке һәм социалық тұрмысында ұшырасып атырған машқалаларына да бар қаратылды әлбетте бұл машқалалардың ұнамлы шешілуі бұқаралардың бүгінгі тұрмысынан разы болып жасауы һәм әр түрдегі ұнамсыз жағдайлардан аулақ болуына қызмет етеді